дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирус індетінің жаңа штамы пайда болуы мүмкін дейді ол бұған дейінгілермен салыстырғанда таралуы жағынан қауіпті деп күтіліп отыр сондықтан аталған жаһандық ұйымның басшысы әлем азаматтарын ауруға бейжай қарамауға шақырады This pandemic is nowhere near over қашанға дейін созылатынын білмейміз бірақ коронавирус әлі аяқталған жоқ сондықтан жайбарақат жүруге болмайды кез келген сәтте жаңа штамм пайда болып індет өршіп кетуі мүмкін сол үшін азаматтардың абай болғаны маңызды